Сомали астанасы Могадишода теракт болып, 7 адам қаза тапты, тағы 6 азамат жарақат алды. Ланкестік әрекет шахардағы ауданның бірінде автобус аялдамасында жасалды. Куәгерлердің айтуынша, аялдама жанынан жолаушыға лық толы шағын автобус өтіп бара жатқанда жеңіл көлік жарылған. Сондықтан жергілікті билік қаза тапқандар саны арта түсуі мүмкін деп отыр. Шабуылда әзірге ешбір ланкестік топ мойнын алған жоқ, бірақ елдегі террорлық әрекеттердің көбін аш-шабап содырлары жасап жүр. Сондықтан полиция терактіні осы топтың мүшелері ұйымдастырса керек дейді. Айта кетейік, екі апта бұрын аш-шабап жендеттері Кения мен шекарадағы Балат-Хау қаласына шабуыл жасап, ұрыс кезінде 10 жауынгер қаза тапқан. Әскерилер 7 содырдың көзін жойған мәлімдеді. Әзірге ланкестердің жарылысты қалай жүзеге асырған нақты айта алмаймын. Оны жанкешті өзін-өзі жарып жасауы, немесе жарылғышты қашықтан басқарып, іске қосуы мүмкін. Қазір тергеу жүріп жатыр.